Бүгін жастар ресурстық орталығында Бәтима Есполатқызының 90 жылдық торқалы тойына орай кездесу өтті. Ұрпақтар сабақтастығы жобасының аясындағы шараға тұлғаның замандастары мен шәкірттері қатысып, жастарға ұлағатты әңгімелер айтты. Бәтима Сақауова деген кім? Жиынға келген мына жастардың көкейіндегі бұл сұраққа көп ұзамай-ақ жауап табылды. Жетісу жерінің өсіп өркендеуіне өзіндік үлес қосқан тұлға туралы айтар әңгіме көп. Жастармен кездесуге келген әрбір қонақ Бәтима апайдың өнегелі өмірі мен атқарған қызметтері туралы естеліктер айтып, өткен күндерден сыр шертті. Мемлекеттік қызметкер бүгінгі күні көшбасшы жастар қандай болу керек десе, соғысының өмірінен өздеріне тәлім тәрбие алғаны дұрыс. Біріншіден, оғысы іздену жолында, үлкен жаңағы белестерге шығу жолында өмірде әргімге лайықты із қалдырған сондай бір кемеңгер десекте болады. Оғысыге тән қарапайымдылықпен қатар оғысы жұмыста талапшыл болды, қатал болды деп айтсақты болып, бірақ әділ болды. Жастармен кездесуге барлығы 5 адам келді. Барлығы кезінде жауапты қызметтер атқарған тұлғалар. Олардың айтуынша Бәтима апай санқырлы тұлға. Қызметте көреген басшы талапшыл һәм қатал. Ал отбасында сабырлы қамқор әйел. Қазіргі кездегі осы Алматы облысы республика бойынша оқысының еңбегі бар жастарға халыққа танымал. Соқысының мен бірге жұмыс жасаған әріптестері соқысыр келіп отыр. Жастармен кездесуге жалпы өздерінің ұстанған тәрбиесін, ұстанған жолын, міне болашаққа жастарға қалай бағыт алу керек, қалай ұлттық тәрбиені қалай дамыту керек, мемлекет саласында қалай өзін ұстау керек, осы бойынша бүгін сөз қозғалады жастар арасында. Бұл, мен ойлайым, келешек жастарға бұл өте бір пайдалы нәрсе. Жетісу жерінен қайраткер қыздар ашықпаған. Бәтима Есполатқызы соның бірі. Ол тынымсыз еңбек еткен, бірақ тындырған ісіне ақы сұрап, атақ дәметпеген. Оның ұлағатты өмірі ұрпаққа үлгі өнеге. Бүгінгі жастар орталығына жиналған қыз жігіттер осын оқты. Мадина Айтқалиқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы.